қайырлы күн құрметті оқушылар мен басқа да көрермендер глобус каналына қош келдіңіздер каналымыз сіздер үшін қызмет атқаруда әр апта сайын каналымызда жетінші сыныптан бастап жоғары сыныптар аралығында жаңа сабақтареі шығып отырады енді бүгінде бізде жаңа сабақтың тақырыбына тоқталайық бізде 11 бірінші сынып бойынша назарбаев география оқушылар үшін география оқу курсы бұл сабақ енді өткен сабақта біз қарастырған тақырып ол адам, ұм, тіршілігіне климаттың әсерін талдадық біз иә сол бойынша климаттың адамзаттың денсаулығына және бет келбетіне әсерін өткен қарастырды. енді бүгін сабақта қарастырдық енді бүгінгі сабақта соған ұқсас тек енді күнделікті адамның яғни күн, күн шаруашылығына климаттың әсерін қарастырамыз сабақтың тақырыбына тоқталатын болсақ жергілікті халықтың шаруашылығына ауа райының әсері дейді жергілікті деген яғни біздің қазақстан территориясындағы жалпы климаттың әсерін қараймыз иә сонымен қоса жалпы әлем бойынша да талдай кетеміз енді бүгінгі сабақта талқыланатын мәселелер жергілікті халық шаруашылық әрекетінң ауа райының әсерін талдай алу екінші ауа райы атмосфералық жағдайлар қолайлы және қолайсыз параметрлерін анықтау болып табылады жақсы енді жалпы суретпен жұмыс жасау көрейік сабақ бастамас бұрын ең бірінші бізде мына суретте бейнелеген отбасы ә, бойынша біраз сұрақтар қояйық иә бұл қай қай ұлт өкілдері қай аймақтың тұрғындары және киімдернің ерекшеліктері қандай осы бойынша сұрақтарға жауап береміз екінші тағы да қай ұлт өкілдері қай аймақтың тұрғындары және киімдерінің ерекшеліктері қандай осы бойынша өз жауаптарыңызды комментария жазып қалдыра кетіңіздер яғи фотосурет арқылы анықтаймыз жақсы енді жалпы енді біздегі жаңағы бас бекіше фотосюрита қарайтын болсақ климат жаңағы киімнің ә, әсері бойынша нестеген ә, жалпы климаттан киімге қандай әсері бар екен мысалы қарайтын болсақ солтүстікте қысқы киімдер аң терісінен бұғы жүннен жасалады иә жазғы киімдер жамышан иә теріден жасалады қайыстан сонда қарайтын болсақ жалпы бұларң ә, киімдер үлгісі қыста суыққа төзімді ә, жәна қатты аяздар төзімді жылы киімдер яғни аң терісінен жасалған киімдерді киеді екен иә ал оңтүстік аймақтарда мысалы екібатарға жақын жаңағы тропикалық ә, экваторлық аймақтарда тұратын адамдар көбінесе олар, олар киімді матадан яғни, мақтадан зығырдан тігіледі яғни, олар жеңіл болып келеді ол жақта ауа райы өте ыстық қой сол себептен жаңағы киім ауа өткізгіш болу керек және де ә, жеңіл киінеді ашық түсті жақсы енді келесі қарай енді жаңаы климаттың ә, киімге әсерін қарастырсақ енді жалпы баспанаға қандай әсері бар екен енді баспана бәр жерде бірдей емес қой климат жағдайларына байланысты баспананың өлшемі қабырға қалыңдығы әйнектенуі жылытуға әсер етеді иә мысалы айтатын болсақ солтүстік үйлердің яғни с л солтүстік полюс еді жақын сонме біздің аймақтағы үйлердің көбінесе қабырғалары екі үш метр екі үш есе қалың болып саналады иә оңтүстікке қарағанда иә оңтүстік дегеніміз яғни жәңағы ә, қысы болмайтын айтатын болсақ қыс мезгілі болмайтын ә, аймақтарда сонымен қоса солтүстіктегі үйлердің өлшемі кіші оңтүстіктерде үлкенірек терезелері көп болып келеді яғни жарықтың көп түсуіне байланысты енді қарап отыратын болсақ жалпы бізде қазақстан өзі көбінесе жаңағы төрт климат белдеу төрт мезгіл айқын көрінген бізде қыс мезгілінде және күз мезгілінде үйлерде жаңағы жылыту жүйесі қосылады и жаңағы отопление деген иә сол бойынша жаңегы айтатын болса жаңағы қыс күзде күн суытқан кезінде сол кезден бастап қосылады да көктемнің жәңеғы алғашқы айына дейін жалғасады ол иә жақсы келесі ары қарай кетейік енді сол үйлерге тоқталатын болсақ жалпы солтүстік халықтардың тұрғын үйлеріне халықтардың ең танымал тұрғын үйлері чум балаган яранга және иглу деп атады олардың солтүстте қиын жағдайларының барлық талаптарына жауап беретін өзектілігін әлі де сақтайды дейді қардан теріден жасайды дейді мұнда қарайтыболсақ жалпы формасы кигіз үйдің формасына келеді иә одан кейін ә, біз білеміз де жәңегі солтүстік халықтың ә, негізгі тіршілігі жәңеғы Ә, бұғыларды бағумен өмір сүреді малды малдар сол бұғы өйткені жәңеғы солтүстік аймаққа төзімді және малдың бір түрі болып есептеледі тіршіліктерінің сол себептін жаңағы үйлерді жәңегі айтатын болса көшу ыңғайлы қылып жасайды әр орнынан екінші ек орынға көшіп отырады Я, формасы жалпы айтқан болса бір неме кигізге ұқсас келесі көшпенді халықтардың тұрғын үйлер мынау бізге Ә, бізге қатысты яғни yani, киіз үй әрқашан көшпенділердің баспанасы болған қазір қ... yani, ол қазақстанда моңғолияда түркіменстанда қырғызстанда және алтайда дәстүрлі үй болып қала береді дейді киіз үй тері немесе киізбен жабылған дөңгелектін тұрғын үй болып есептеледі жалпы өзі айтатын болсақ киіз үйдің құрылысы да біз үшін өте таныс иә жалпы неден жасалады және ішіндегі керегесі уықтардан шаңырағы одан кейін сыртына қапталатын киізбен ол киіз жаза өте салқын болып тұрады өйткені ыстықты өткізбейді қыста да өте жылы суықта өткізбейді яғни осылайша бізде жаңағы кезінде ә, қазақ халқы тағы да ә, басқа көшменді түркімен халықтары осылай н күн көрген иә сонымен қоса басқа да түрлерін көреміз ә шатар айыл дейді абылайша айыл деген көбінесе алтай қазақтарының таулы аймақта тұрады осылардың үйлері болып табылады қарайтын болсақ айылдың жасалған немелері бізде ағаштан жасалған аймақты жаңағы таулы аймақта және ағаштар көп болған орманды алқап болғандықтан ол жақта не істейді үйлерді жаңағы ағаштан жасайды жақсы келе славян халықтарының тұрғын үйлерідейді барлығына таныс үйлеріне бөренелерден жиналады бұл ағаш баталады, үй деп аталады дейді бастапқыда үй ішінара жер астында болды ағаш үйдің бір бөлігі жер астында бір бөлігі жоғарда мысалы жер үйд бірінші суретке қаратын болсаңыз немесе землянка деп айтып жатады иә көбінесе үйді салған кезде жерді қазады да сол жерді қазып барып жәңегы қабырғаларын жәңеғы бөрнелермен бітейді бітегеннен кейін жәңегі оның үстін жәңегі тағы да бүренлер қойып үстін топырақпен сеуіп жәнегі бізде жер үй пайда болады иә келесі қара тұр мазанка хата хата деген бір украиндардың неме үйлері болып е изба бұл бәріміз тана орыс тегілернің көретін үйлерінің түрі болып табылады иә бұлардың барлығы ағаштан жасалу ғаз, себебі енді қарайтын болсақ орналасқан жеріне байланысты иә енді бізде қазақстанда көбінесе біздегі жер ауданы барлығы жазғы алып жатыр ғой бұлардың орналасқан аймақтар жаңа орманды алқаптарда орналасқан иә сол себептін үйлердің ағаштан жасалу себептері сол келесі енді қарайық жалпы сонда бізде климатты климаттың әсерін біз жаңа қарастырдық иә киімге әсер етеді екен киім үлгісіне одан кейін жәңағы баспана үлгісіне әсер етеді екен енді келесі сұрақ қарастыратын болсақ әлем елдерінің ас мәзірі неге әртүрлі болып келеді енді бізде қарайтын болсақ әр елдің өзінің жәңегі айтатын болсақ ас мәзірі болады немесе кухнясы болады иә біз айтып жатамыз ғой жаңағы корецтердің жәңағы жапондардың немесе итальяндардың немесе француздардың өзінің жәңеғы өзінің кухнялары болады иә сол бойынша кухняда әзірленедін өздінің жәңеғы дәстүрлі тамақтары болады және сона біз қарап отыр климат және ас мәзірінің арасында байланыс бар ма дейді осы бойынша сұраққа жауап бере кетеміз сонымен қоса климат ә, шаруашылыққа әсер етеді ма себебін түсіндір дейді осы бойынша яғни yani, біз қарап отырып жәңегы барлық елдердің жәңегы ас үлгісі бірдей емес қой тамақтары менюларын айтатын болсақ әр ұлтткі жәнеі айтатын болсақ әр түрлі болып келеді өздеріне жң орналасқан жеріне шаруашылықтарына байланысты айналысы соған байланысты ас мәзірді құрастырылады иә жақсы енді соны қарайтын болсақ климат және шаруашылық және бізде бүкіл елде айтатын болсақ ас бір бірдей болмандықтан яғни олардың айналысатын шаруашылықтар да әртүрлі болып келеді ғой енді қарайтын болсақ жалпы бізде жылу сүйгіш өсімдіктер күріш шай бұршақ қауын қарбыз яғни бұлар айтатын болсақ жылы аймақтарда өседі жылу мен ылғалды сүйгіш сұлу мен күріш мақта дейді салқын ауа мен ылғалды сүйгіштер бұлар зығыр бидай астық тұқымдастар шөлді климаттар мысалы түйе шаруашылығы жалпы айтатын болсақ климаттық ерекшеліктеріне байланысты біздегі өсімдіктердің жәнеғы дәнді дақылдардың өсуі де шаруашылықтың жүргізуде осыған байланысты болып есептеледі екен жалпы қарайтын болсақ енді осындай аймақтарда мысалы айтатын болсақ өсімдіктің өсіп не қажет дейді Бәр жерде бірдей өспейді ғой мысалы айтатын болсақ қазақстан территориясында бізде банан ананас өспейді ғой тропикалық жемістер яғни ол климатты ерекшеліктеіне байланысты олар тропикалық аймақтарда жылуы жарығы мол жерлерде өседі енді бізде жалпы өсімдік өсімдіктің өсі не қажет ресурс түрлері ол дегеніміз әр жерде әртүрлі өсімдіктің өсу себебі ол агроклиматтый ресурстарға байланысты агроклиматтық ресурстар дегеніміз ол жарық пен жылу бәрі жерде жарық пен жылу бірдей емес яғни температуралық көрсеткіштер одан жауын шашынң көрсеткіші бәр жерде бірдей емес ылғал әртүрлі минералдық заттар әртүрлі топырақтар бізде Ән, бір түрі болмай дай бірнеше түрлер яғни соның ішінде құрамын минералды қоректі заттарға байланысты жаа өсімдіктердің әртүрлі бо өсуі жәңегі осыған байланысты болып есептеледі иә жалпы агро климаттық ресурстар дегеніміз адамзат тіршілігіне маңызды ауыл шаруашылығының мүмкіндіктерін арттыратын климаттық жағдайлар болып есептеледі енді жалпы қазақстан бойынша қарастыра кететін болсақ осы бізде вегетациялық мерзім деген нәрсе болады вегетациялық мерзім дегеніміз яғни өсімдіктің өсуінің дамуына және өніп беруге қолайлы жыл мезгілінің мерзім болып табылады бізде айтатын болсақ қазақстанды қарастыратын болсақ барлық жерде бізде айтатын болсақ ә, күн сәулесінің түсу ұзақтығы мында карта картасыба қарайтын болса бізде күн сәулесінің түсу ұзақтығы оңтүстік аймақтарда көбейеді өйткені ол жақта ә, айтатын болсақ ә, климат солтүстіктен қарағанда жылырақ болып келеді қыс ә, өте кеш түседі және де көктем өте ерте шығады осыған байланысты оларда жәңеғы ақпан айының соңынан бастап айтатын болсақ желтоқсан айына дейін яғни күннің біраз жылу аймақтар болып тұрады иә солтүстік аймақтарда керісінше бізде д петропавл көкшетауды салыстыратын болсақ ол жақта семей салыстыратын болсақкүз ә, күздің келуі яғни қазан айынан қазан айынан басталады иә қазан айынан басталады да көктемнің шығуы сәуір айынан басталады бізде и керісінше айтатын болсақ арасында бір ә, екі айтатын болсақ үш төрт ай айырмашылық бар иә жалпы алып қарағанда енді осыған байланысты бізде агроклиматы ресурстарға байланысты ә, дәнді дақылдардың өсуі жыл шаруашылығын қарастыратын болсақ қазақстанда барлық жерде бірдей өсірмейді жәнегі климаттың ерекшеліктерге байланысты және айтатын болсақ бидай және зығырлар жаңағы ылғал мен салқын ауаны жақсы көреді ғой yani, ян құнарлы топырақты бізде оны қарайтын болсақ солтүстік аймақтарда көп өсіріледі екен иә ал оңтүстік аймақтарға қарайтын болсақ бізде жәнегі асық тұқымдастарының та, тағы да басқа бақша өнімдерінің көптеген түрлері өсіріледі екен иә мысал қарайтын болсақ суармалы егіншілікте сырдария өзенінің бойында мақта мен күріш шаруашылығы жақсы дамыған иә сонымен қоса жаңағы қарбыз жүзім жаңағ қант қызылшаны өсірумен одан кейін жүгірі өсірумен оңтүстік қазақстандағы жәңеғы әртүрлілін көре аламыз иә сонымен қоса бұл аймақта жаңағы адамның көп шоғырлануына байланысты климат ерекше одан кейін жәңеы бұл жерде Ә, күннің жаңағы вегетациялық мерзімінің ұзақ болу себебі мысалы вегетациялық мерзім деген жаңа айта кеттік қой бізде өсіп өнуіне қажетті қолайлы ауа райы температура температурасыоеептеде ол айтатын болсақ солтүстік аймақтарда вегетациялық мерзімнің ұзақтығы жүз жүз жиырма күнді құрауы мүмкін ал оңтүстік аймақтарда ол жүз сексен күнгедейін жетеді жүз алпыс жүз сексен күнді құрайды жақсы енді ары қарай жалғастырайық осылайша енді климаттың екіншілік әсерін зерттейтін ғылым бізде агроклиматология деп аталады енді осы бойынша тапсырма беріледі тапсырманы өздерің орындап шығасыздар мәтінді жәңеғы мәтін қалтырамын арнайы одан дан тоғызыншы сынып дейді жаңадан ә, қазақстан атласы бар физикалық ә, атлас жалпы немесе ескі сегізінші сыныптың атласын пайдалануға болады қазақстанның соны пайдалана отырып бізге қазақстан ауыл шарушылығының климаттық әсерін талдап көрсетіңіздер дейді мысалы аймақтар бойынша бөлінген бізде оңтүстік батыс солтүстік шығыс қазақстан бойынша топырақ түрін жауын шашын мөлшерін жазамыз топырақ түр топырақ картасына қараймыз жауын шашын арнайы картасы болады жауын шашынның картасы одан ылғалдану коэффициенті жиынтық темперту өсімдік шаруашылығы мен мал шаруашылығын бұл біз арнайы агроклиматты картадан қарай отырып ақпаратты осын толтырамыз негізінде жалпы тапсырманы картамен орындауға болады барлық немен берілген тапсырманы кесен толтырған кезінде жақсы ары қарай жалғастырайық келесі енді бізде сабақтың бірінші бөлігін қарасырып болдық енді жалпы осы метерологияның практикалық маңызына тоқтатын болсақ ойыңмен бөліссекә метеорологиялық зерттеулер немесе жалпы ол не үшін керек ә, практикалық маңыздылығы қандай деген сұрақ туындайды бізде енді ауа не үшін зерттейміз күнделікті не үшін оны ақпараттарды жаңеғы ә, біз телефоннан қараймыз немі, не, неге бір аптаға немесе бір айға ауа райын болжап біз қарастырамыз де оның басты себептері айтатын болсақ бізде күнделікті әр қаладан бір елден екінші жерге бір қаладан екінші қалаға ә, ұшақтар ұшып жатады иә сол ұшақтардың ауа райындағы болатын қауіпсіз немесе қолайсыз құбылыстардыңды ескеру болып табылады иә өйткені ол ең бастысы жәңегі мұндағы отыратын жолаушылардың қауіпсіздігі болып табылады иә самолетка отыратын соны ескеру мақсатында қарастырамыз иә маңыздылығы екіншісі ә, біз білеміз иә жәңеғы көптеген жүк тасымалдар ол теңіз жолымен жүреді сол теңіз жолымен жүрген кезде жәңеы теңіз жолында болатын әртүрлі және қолайсыз ауа райынан теңізде дауылдың тайфондардың болуын ескеру соған байланысты жәңағы теңіз жолындағы кемелерге жәгі қауіпсіздік шараларын ұстану мақсатында одан жалпы біздің елімізде енді төрт мезгіл айқын көрінген бізде қыс мезгілінде жәң айтатын болсақ ауа райының қолайсыз құбылыстарын көреміз иә қау қолайсыз емес қауіпті құбылыстарын ол жаңағы қыс кезінде біздегі аяздың салдарынан не және мектептер немесе жабылады иә сонымен қоса қала арасындағы жаңағы жолдар жабыла бастайды и сонымен қоса егер ол көрсеткіште аяз болатын болса немесе қатты боран соқса иә желдің жылдамдығына байланыстыс осыған байланысты жәңегі қауіпсіздік шараларын төтенше жағдай министрлігі не істейді бізге хабарлама ретінде телефонға жіберіп отыр иә жүз он екіден енді қарайтын болсақ жалпы ауыл шаруашылығына қарастыратын болсақ ауыл шаруашылығында жаңа метеорологияы практикалық маңызы ол жаңагі әр жыл сайын жәңе біз егін егеміз ғой егін еккен кезде енді соған байланысты жәңағы ауа райын болжау мақсатында құрғақшылық бола ма болмай ма яғни егер болатын болса жән, жаңағы біздегі жаңеғы су қоймалардағы суды пайдалану иә егіншілікке жаңағы суармалы немесе жауын шашынның мол жауатын болса соның бәрін ескеру арқылы және не істейміз ауыл шаруашылығтағ егіншілікті біз жоспарлаймыз жалпы қаладағы ә, метеорологиялық жаңағ ауа райын болжау ол жәңегі айтатын болсақ тағы да қыс мезгілін жаз мезгілінде сақтану шараларын ұсыну иә көбінесе жаңа тұрғындардың жәңегы аяз күндерде жаңағы оқушы балаларын мектепке жібермеу иә жіберген хабарламаны тыңдау тыңдай отыру жаздың күндері мысалы ыстық күндер болатын болса көбінесе ыстық күндер және далада жүрмей тек кешкісін салқын түскен кезінде неме істеи айтатын болсақ ыыы сақтану жолдарын жүргізу і сол оқу қатысты жәңеғы жақсы енді соны бізде сабақпын қорытындылайтын болсақ жалпыклимат адамға әсерін қарастырсақ ол қоныстануға әсер етеді екен қоныстану дегеніміз яғни мекендеген аймағына ә, одан кейін ә, баспанаға әсер етеді екен иә бет әлпетіне әсертенін көре аламыз бет әлпетіне байланысты бізде біз бірнеше ә, нәсілдердің бар екеніне көз жеткізуге ауыл шаруашылыққа әсері және ауыл шаруашылығы бойынша барлық жерде бірдей ауыл шаруашылығы өнімдері егілмейті жерге иә өнеркәсіпке де әсері бар көлік кешені де әсерін береді туризмге де туризм, туризм айтатын болса бізде қазақстанда туризм тек мерзімдік туризм дамыған иә қыс кезінде тау шаңғысы болатын болса жаз кезін жаңағы алкөл тағы да басқа аймақтарда демалу курорттық жерлер жұмыс істейді баспанаға әсерін қарастырдық одан киім кию түрлері бойынша бізде жаңаы төрт мезгілнің болуына байланысты бізде қыста жазда көктем күзде не істейміз әртүрлі киімдер киеміз де киім үлгісіне байланысты қыста қалың жазда жеңіл күз көктемде орташа киім киеміз д қалындықтағы жақсы енді бүгін сабақ түсінікті болын каналға қолдау білдіреміз жазыламыз каналға қоңырау батырмасын басуды ұмытпаймыз лайк комментарий қалдырамыз және осы ақпарат бойынша басқаларыңызбен бөлісеміз назарларыңызға рахмет